Мен жасымда жігіттер топтан астым. Менмен сіген талайдың көңілін бастым. Жаны мерген жігітке олжа салып, бір түнде 8 қызды алып қаштым деп жырлаған Иман Жүсіп. О заманда алып қашу қалыпты жағдайы болғанымен, бүгінде оған қырын көзбен қарайтындар көп. Біз бүгін бұрында бойжеткендерімізден алып қашуға деген көзқарастарын сұрап білмек ниеттеміз. Қайтуым керек деп айтам, мен атанам қалдырмайды деп ойлаймын. Жігітіме звондаймын, атанам менің көңіліме қарайды. Шымкенттің кейбір дәстүрлеріне қарсы шығамысың деген кезде. Атанамның пікіріне де қарсы шығар едім. Ене дегенде, сыйлап қарасың ғой, ене, енешка дейсің. Көне салатын қыз емессің, шын айтайын ба? Жоқ, мен қарсы олар едім. Себебі алып қашу баяғыда дәстүр болса, қазіргі уақытта заңмен бәрі негізделеді. Жоқ, мен қарсымын, себебі жоқ, дәстүр болса да мен болашағымды өзім танымайтын, сүймейтін адаммен байланыстыра алмаймын. Қайтуым керек деп айтам, мені ата-анам қалдырмайды деп ойлаймын. Мен енді болашағымды, тағдырымды ойлаймын ғой, сондықтан келіспейтін едім. Өзімнің жігітім бар, бірақ аяқ астынан алып келеді. Негізінде мен ойлаймын, қазіргі 21-ші ғасырда ондай жағдайлар көбінесе жиі кездесе бермейді. Ал кездесіп қалған жағдайларда мен аспаймын, саспаймын, барамын, көремін, сосын өзімнің жағдайымды, жігітім бар екенін барлығын түсіндіріп айтамын. Олар да түсінеді деп ойлаймын өзімнің ойымша. Егер де мен барып жатсам айтамын, ене, менің болашақ енем, менің 3 кредитім бар басында, әлі 2 жыл оқуым керекпін. Айына 500 мың төлеу керек, ойланыңыздар деймін да. Одан кейін менің қалың малым біз жақта өте қымбат деймін. Байқасаңыз, бірі тағдыр десе, енді бірі дегенімнен қайтпаймын дейді. Танымайтын біреу алып қашып кетсе мен қалмаймын. Өйткені біріншіден 21-ші ғасыр қазір. Екіншіден танымайтын адаммен қалай отбасы боласың? Мен қалмаймын. Кетіп қаламын ол жігіттен. Жоқ, ондай, мен ондай нәрсеге не қылмаймын, қарамаймын. Кетін кесе кетем, я. Білмеймін. Ең бірінші әкеме хабарласам. Өйткені ол танымайтын адаммен қалай сен алып қашып кетеді? Негізі ондай алып қашу деген дәстүр енді бұрыннан қалыптасқан енді, бірақ ондайға енді өз басым көнбеймін. Негізі қазір деген қыз алып қашу деген өз ол заңмен жаңағы жазаланады деп айтады ғой. Сондықтан да егер де ондай жағдай болып жатса, егер де мен мүлдем танымайтын, егер мүлдем танымайтын адам болса, ол қара болса жабайылыққа жататын мен ойымша. Мен кәдімгідей сотқа шағымданатын едім. Мен алып қашып кетсе түпнеш үйіне барам, әкешем хабарласқан соң сразу сотқа берем. Қисық сұрақ барысында талай қисық жауаптарға да кезіктік. Бойжеткендердің басым көпшілігі алып қашудан сескенбейтін болып шықты. Есесіне заңға жармасып, соның күшіне жүгінетінін айтады. Біздің ой қисық сауал қойып қызықты жауап алу. Күтіңіз, сізге де қисық сұрақ қояр күн жақын.